Кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына биыл 32 жыл толды. Бұл күні соғыс ардагерлері жылдағы дағдымен ескерткіш маңына жиналды. Майдандастарын еске алып, қаза тапқан жауынгерлердің құрметіне гүл қойды. Бұл жауынгерлердің 9 жылдан астам уақытқа созылған сұрапыл соғыстан аман келген азғана бөлігі. Жыл сайын ақпанның 15 күні бас қосып, сол бір жылдарды еске алады. Қаруластарының ерлігін айтады. Олардың әрқайсысы 20 жасқа толар толмас кезінде соғысқа аттанып, әскери борышын абыроймен өтеді. Бұл 32 жылда біздер мына тәуелсіздік еліміз биыл міне 30 жыл толғалы тұр еліміздің тәуелсіздігіне. Осы еліміздің тәуелсіздігіне қарсаң біздің ауған соғысының ардагерлеріне жергілікті биліктен көп деген көмектер көрсетіп жатыр. Сол үшін зор алғысымызды айтқымыз келеді. Ал енді біздің ауған соғысының ардагерлері біздің осы тәуелсіздіктің тұғыры биік болуына өз тарапынан қосып отқан үлестері көп. Сонда бір айтап отырмыз керек. Өйткені жастарды патриоттық тәрбиеге өз зор үлестерін қосып келе жатыр. Ардагерлер жыл сайын мемлекет тарапынан берілетін қолдауға алғысын білдірді. Өзіміздің ауған соғысының ардагерлеріне енді 9 майға қарама қарсы бір айлық берілетін төлемақыны мына бір өзінің фамилиясында сол жаңағыдай фамилиясында тұрған біздің ауған соғысының ардагерлерінің қалған жесірлеріне бір рет берілетін жылына берілетін төлемақы төленеді. Және де мына енді келесі осы алдымыздағы жылы атапетіліне уақыт беріледі ғой, атапетіліне уақытта 10 000 бізге берілетін болса, ол жаңа қалған жесірлігі 5 000 теңгеден айына төленіп тұрады. Міне бұл біз үшін деген көптеге беріліп жатқан бір көмектің біреуі деп осыны қабылдауымыз керек. Жауынгерлік борышын өтеу үшін Ауғанстан еліне 22 мыңға жуық қазақстандық аттанды. Олардың 1000-нан астамы ұрыс алаңында ерлікпен қаза тапты. 26-сы Ақтөбе өңірінен. Арасында хабар ошарсыз кеткендері де бар. Аман есен елге оралу бәріне бірдей бұйырған жоқ. Я проходил службу в Афганистане. Мен 1986-87 жылдары әскери борышымды өтедім. Шекара күзетіп, Тәжікстан аумағы арқылы өтетін көліктерді бақыладық. Бұл күн біз үшін мереке емес. Елге оралмаған майдандастарымызды еске алатын күн. Ешқашан соғыс болмасын. Ақтөбеден барған 1000-нан астам бозбаланың 64-ті соғыстан мүгедек болып оралды. Райгүлен Шыбай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.